Бет ашар жасалмаған келінге не істеуге болмайды? Келін келді. Көріңіз. Көрімдігін беріңіз. Сіз көрімдікті кімге беріп жүрсіз? Бет ашар қазақ халқының ең әдемі дәстүрі. Адам марқұм басқа тойға шамаларын келмесе де, олға сүндет той. Келінге бет ашар тойын жасап беріңдер деп қадап айтатын. Әжемде келін түсетін кезде өте мұқият болатын байқаймын. Қария кісі болса да ештеңені қалт жібермейді. Керісінше, тойдың абыр-сабырмен ана мен жеңгелерім көп нәрсені көңілге бөлмейді. Күні кеше әкемнің үлкен қарындасы тұңғышын үйлендіріп, Қарағандының қызын алып келді. Бірақ әпкем тойғамына емес, келін мен ұлының Қарағанды қаласынан шығарып салуына кірісіп кетті. Мұны жөн көрмеген әжем қызына дәстүрден аттамау керектігін қадап айтты. О заман да бұл заман. Босағаңнан аттаған келінге бет ашар жасап, ел жұртқа таныстырмай қайсасқаның? Қайдан туған пендесің? Көңілің соқыр ма? Көзің соқыр ма? Дүниеге енді келдің бе? Қайдағы жайдағын айтпай, тойғамына кірсіңдер. Түсте бет ашар жасаймыз. Шақыр ағайын туысыңды, көрші қолаңды. Қуанышты бөлсең көбейеді. Бет ашарға келген жұрт сүйсініп жастарға тілегін айтады. Жас келінде бөтенсімей, өзінің үйінде көреді. Бет ашар деген сөз, босағаңнан аттаған бөгде елдің еркесін өз бауырыңа тартып, отбасыңа қосу болмақ деді. Ал әпкемнің ойы екі шығындамай бет ашарды үлкен тойға қосу екен. Бет ашар жасаудан қашып жатқан жоқпын. Балалардың сабағы бар. Асығыс шешім қабылдап жастарды үйлендіріп қойдық. Қысқа сессия келгенде үлкен той мен бет ашарды қосып жасаймыз деді әпкем. Оның бұл ойын отырғандардың ешқайсысы құптамады. Керісінше түрлі ескертулер естіп айғайдың астында қалды. Жас емессіңдер, желігіп жүретін. Бет ашар тойдың да өз қағидалары бар. Білмесеңдер біліп алыңдар. Біріншіден, бет ашарға кеуіңнің, өзіңнің туысқандарыңды, көршілеріңді, ұлыңның жолдастарын шақырасың. Екіншіден, бет ашар кезінде жаңа түскен келінің қолтығынан сүйеуге, өз әулетіңнен етегі балаға толған үлгілі, өнегелі екі келінді таңдайсың. Үшіншіден, бет ашары болмаған келінге сенің үйіңнен дәм татуға болмайды. Төртіншіден, бет ашылмаған келін саған келін болмайды. Оның некесін қиып, ұлыңа қоса алмайсың. Үйіңнің үлкендеріне сәлем салдыра алмайсың. Міне қарақтарым, бет ашардың да өз салмағы мен салты болады. Қазақ ешқашан тектен текке той жасамаған. Бет ашарға келген қонақтар енді ғана шаңырақ көтеріп отырған жастарға атағанына келеді. Ет жақының ат байлап, қораңды малға толтырса, абысына жындары көйлегің болар. Ас үйіңе жаратасың деп шамасы келген сыйлығына келеді. Ал бүгінде бет ашар кезінде ортаға банкі қойып, ақшаға толтырғанды көріп жүрміз. Кейбір той иелері бет ашарға түскен ақша өзімізде қалады деп жабай түрде ескертіп те жатады. Ал кейбіреулер банктегі ақшаны асабаның ақысы деп біледі екен. Бет ашар кезінде жас келін бет ашуға сайланып келген асабаның айтуымен жаңа ағайындармен, туыстармен танысады. Бет ашардан соң үй ішімен, ас үймен, отбасы мүшелерімен танысып, бір дастарханға жайғасады. Міне, сол кезде келіннің қолынан шай ішіп, қуанышқа жиналғандар мәресере болады. Бұл жас келін үшін үлкен бір бақыт. Келгендер саған да, жастарға да жақсы тілектер айтып бата береді. Мұның өзі бір ғанибет емес пе білген адамға? Басыңа қонған бақытты ұшырмаңдар, мұндай бақыттан бас тартпаңдар деді әжем. Өзімнің әпкем мен жездем ақылды ғой. Еш сөзге келместен бет ашар жасаудың қамына кірісіп кетті. Ал шымылдық ішіндегі үріп ауызға салардай ақ жеңгем мен асыл ағама баянды бақыт тіледім. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.